Елімізде 5 қазаннан бастап 15 ресейлік телеарналардың трансляциясы тоқтатылуы мүмкін. Билайн-Казахстан компаниясының ресми мәліметі бойынша көрші елден тарайтын көрсетілім Қазақстан аумағында көрсетілмейді. Дегенмен бұл шектеу біздегі ақпараттық саясатқа қатысы жоқ. Осылай деген ақпарат және қоғамдық даму министрі Дархан Қыдырәлі жеке компанияның кеңсесі Нидерландыда орналасқандықтан олар қолданушылар мен аудиториясына талдау жүргізіп, дербес шешім қабылдайтынын айтты. Билайн компаниясы енді ол көбінесе экономикалық немесе аудитория қарайды ғой, жалпы сол арқылы реклама түсіміне қарайтын шығар, басқа да себептері бар шығар, бірақ саяси астары бар деп ойламаймын, және ол жеке компания.